Әкешім, мен сені жақсы көрем. Мен де сені жақсы көрем, Чарли. Мәссаған, бұл керемет қой. Анашым, әкешім, қараңыздаршы, мен өсіп кеттім. Мен үлкен өмірге қадам баспақшымын. Не үшін балалар осылай тез өседі? Ауыл. Oh yeah, this is awesome. Howdy. What'd you say? О, мен қобалжып тұрмын. Бұл менің алғашқы келіссөзім. Мен шындығында оны бүлдіріп алғым келмейді. Мені жұмысқа алмай қалса, мүмкін алса, тіпті білмеймін. Әйтеуір тозақтың күзетшісі қылып алмайды деп үміттенемін. Так, жинақтал, сабыр сақ, Чарли, сенің қолыңнан бәрі келеді. Алға! А, жаңа ет. Сенің аты жөнің кім болады? Чарли? Сен өте қызықты адам болып көрінесің, Чарли. Және маған өзің туралы кішкене айтып берші. Мен кеше туылдым. Ей, Чарли, саған кішкентай құпия айтайын. Ешкім сенің өмірің қызықтырмайды. Иә, сен жинаушы боласың. Мә, мынаны ал. Жақсы, сен тауға бар да маған ерекше эмералдты алып кел. Қолыңнан келе ме? Иә, мен сізді ұятқа қалдырмаймын, Франкенскварц мырза. Франкенкварц. Тағы да бірнеше заттар, содан кейін маған керектің барлығы жиналады. Сәлем, достым, не істеп жатырсың? Менің есімім Боб, мына жерді қазып жатырмын. Көріп тұрмын. Ал сен кімсің? Мен жинаушымын. Анау тұрған тауға барып, эмералд тауып әкелуім керек. Вау, күшті. Менің де сенімен барсам болады ма? Менің ойымша, болады. Кеттік. Кешіріңіз, мырза, мына затты қайдан табуға болатынын білмейсіз бе? Не болып жатыр? Мазамды алмаңдаршы. Мен түсімде сиырлар бұлттың арасында ұшып жүргенін көріп жатырмын. Бірақ олардың онда баруы мүмкін емес қой. Шоколад. Жоқ, о, жоқ. Жоқ, Боб, бұл шоколад емес. Жоқ, о, жоқ. Ой, ол менің аузыма түсіп кетті. Жоқ. Ей, Анастасия, түс ана жерден. Сен ол жерге қалай міндің? Ой, Боб, сені жуындыру керек. Жүр, кет. А, а, жарайды. Ew. Міне, мұнда түсіп жуын. Bob is a big boy who washes his nose. He washes real good, or his mom will know. He's scratching on his ears and then on his face. Everybody loves him. He Болды, жарайды, сен тазардың. Жүр, кеттік. Clean. We can go. О, жоқ, менің қойларым. Ананы қара, көңіл көтеретін жер. Эмералдты қайдан табу керек екенін нақты біреу білетін секілді. Маған да қыздармен танысу керек сияқты. The village.